Астана халықаралық қаржы орталығы Еуразиялық экономикалық одақ аясында ортақ қаржы нарығын құрмақ. Ол үшін еліміз Еуразиялық экономикалық комиссиямен тығыз қарым-қатынас орнатпақ ниетте. Осы орайда екі тараптың өкілдері, экономистер мен кәсіпкерлер аймаққа тартылатын инвестициялар мен жаңа жобалар жайын талқылады. Еуразиялық 5 мемлекеттің мақсаты бір. 2025 жылға қарай қаржы нарығын реттеу саласындағы заңнаманы үйлестіру. Сарапшылардың айтуынша, бұл үдерісті әлемдік қаржы революциясы аясында жасау керек. Астанадағы қаржы орталығы Еуразиялық экономикалық одақ үшін пилоттық алаң болмақ. Онда тұрақтандырудың жаңа тәсілдері мен құралдары сынақтан өткізіледі. Тек қана Қазақстанға емес, бірақ Евразиялық экономикалық одағы басқа елдерге көмектесу, негізгі мақсат инвестициялы тарту. Сол туралы біз Евразиялық экономикалық комиссиямен бірлесіп жұмысты жасап жатырмыз. Қазіргі негізгі мақсат жаңадан қаржы технологиясын қалай одан әрі дамыту туралы біз арнайы жұмысты жасап жатырмыз. Ресей ғылым академиясы экономика институты сарапшылардың пікірінше, ең үздік әлемдік тәжірибеге негізделген халықаралық қаржы орталығын құру Еуразияның дамуындағы жаңа кезеңді ашады. Қаржы ресурстарын жұмылдыру арқылы аймақтың экономикасын жаңғыртуға ықпал етуге болады. Қазақстан на правильном пути. Қазақстан әлемдік және халықаралық деңгейдегі қаржы орталығын құру арқылы дұрыс жолда келе жатыр. Және әрбір қадам нық асықпай басып келеді. Бұл орайда Ресей Қазақстаннан үлгі алмақ. Ресейлік экономистер Астана халықаралық қаржы орталығын капитал нарығына жаңа мүмкіндіктер тудыратын стратегиялық маңызды құрал ретінде қарастырып отыр. Мейірлан Алтынбек, Дана Нұржан, Александр Любителев, Ресей, Хабар 24.